Жүрейік, елдер дрон жасап жатқанда көкпар сүйреп жүрейік солай. Сол бізге жақсылық әкелсе, сөйтіп бүкіл тапқан таяғымыз соған салайық. Ойбай, менің көкпарымда 1000 ат болды, ананың көкпарында 10 000 ат болды, ананың көкпарында 100 000 ат болды. Сөйтіп 200 000-ға толтырайық, сөйтіп миллионға толтырайық. Жүрейік сол аттың санымен жарысып. Е, 1000 көкпаршыңды бар ғой, бір дрон не істейді? Күлін көкке ұшырады ғой. Маған десе, қандай ат болсын ол. Миллиондап көкпарға шашып жатсыздар, ысырап, құр атақ үшін кетіп жатыр, түк пайдасы жоқ. Сол кеткен көкпарға кеткен қаржыны ғылымға салсақ қой, небір қазақтың ойшылдары шығар еді да. Жаңағы бір жылға кеткен көкпарға Сарыағаш жиналып айтса, бір баланы Гарвардта оқытайық. Қазақтың бір баласын оқытуға 10 жыл оқытуға жететін шығар бір жылғы көкпардың шығыны. Ә, қарашы, ертең сол оқып келіп, ә, бір технологияны дамытып, соны ойлауымыз керек қой, құрметті ағайын. Не керегі бар оның? Бізге қазір ғылым керек, құрметті жастарымызды, мына өскелең ұрпақты оқытайық. Дін ғылымына берейік, астрономияға, медицинаға, физикаға берейік, химияға берейік, небір технологияға берейік.